Астанада баспана салатын жер телімдері тапшы. Құрылышылар болса, ескі үйлердің ауласындағы тар жерлерге ауқымды нысандар салып жатыр. Алайда ауласының тарылғанын қаламайтын тұрғындар бүгін наразылыққа шықты. Есенберлин көшесіндегі 15-ші үйдің тұрғындары жиналып, аула алдындағы көп қабатты үйдің құрылысына қарсылықтарын білдірді. Вот кран. Кран старый. Все перемещается, кран над нашей крышей. Все грузоподъемные краны. Это мы боимся. Галина Мацакова есік алдында едірейіп тұрған краннан күнде қорқатынын айтады. Оның ойынша бұл жерде құрылыс жұмыстарын жүргізу орынсыз әрі қауіпті. Көршілері де осындай пікірде. Тұрғындардың сөзіне қарағанда олар мұндай қолайсыздыққа 2006 жылдан бастап тап болыпты. Бұл жерде айқай-шу тыйылмайды, түнімен тарсыл гүрсіл, ұйқы бермейді, тіпті полицияға да шағымдандық. Кейбір тұрғындар әкімшілік пен прокуратураға да шағымданыпты, бірақ бұл жерде жұмыс тоқтатылған емес. Өрт болған жағдайда аулаға арнайы техника кіре алмайды, ал газ құбырын қараңыз, солардың аумағында орналасқан. Тіпті олар құбырды кесіп, газдан ажыратып тастаймыз дейді. Тұрғындардың жиынына қалалық мәслихаттың депутаты да келді. Шәкір Хахазов қарапайым халықтың пікірін тыңдап болғаннан кейін мәселені назардан тыс қалдырмауға уәде берді. Мен нақты істің адамымын. Егер мен бұл істі қолға алсам, мәселенің анық қанығына көз жеткізіп, бір жауабын беремін. Бір қызығы, бұл жердегі құрылыстың аяқталу мерзімі алдағы 42 айы деп белгіленген, алайда көп қабатты нысанның төбесі де байқалмайды. Дегенмен депутат, егер заңсыздықтар анықталса, сайлаушыларының мүддесін қорғап сотқа дейін барамын деп отыр. Ербол Мәндібек, Тимур Есенаманов, 7-ші арна. Ал аталмыш жерде құрылыс жұмыстарын жүргізіп жатқан компанияның өкілдері біздің арнамызға келіп, мән-жайды түсіндіріп берді. Олар қолымызда барлық құжаттар бар және тұрғындардан уақытша қолайсыздық үшін кешірім сұраймыз деп отыр. Менің қолымда жер теліміне жекеменшік құқығын беретін құжаттар, оған қалалық сәулеттің барлық құрылымдары қол қойған. Қалада заңсыз құрылыс жүргізуге ешкім рұқсат бермейтіні белгілі. Біздің қолымызда сараптамадан өтіп бекітілген жоспар және оның мерзімі мен рұқсат құжаттары бар.